Allah Teala Hasret Kur'an-ı Kerim'in Ağrab Suresinin 33. ayetinde buyuradı. Ey Habibim, Peygamberim, ümmetine bulaydı. Rabbim arsızlıklarga, aşığı men kufiyasına, künaga, orınsız ozbarlıqa, oğan baylansı hiçbir delil sürmese de Allah'a ser kosuğa, yani Allah'ın atından bilmeytin nesiler aytuğa tıyım saldı de. Yani tıyım saldı degen Arapça manası haram etildi degen mağına. Bu ayetten ne düşünüyoruz? Kadir men cemaat. Esteriñizde bolsa bir aldanğa 32. ayetinde ne degen edi? Kezinde Araplar özüne Allah'ın adal et bergen nersesin haram etip alğan tuğun. Mısalı kadimge kiyimder bolsun, susundar nemese koydun sütleri, yeti, jönü degen sekildi özlerinin oylarından özlerinin oylarımen akılmenen, jalan akılmen bul bizge haram деп жаңағы жерде өздерін үкім шығарып алған болатын. Дәл сол секілді Аллаһ Тағала бір алдыңғы аятта не деді? Халал ету мен харам ету ол Аллаһға ғана тән нәрсе. Сендердің қандай хақыларың бар? Алланың адалет берген сендерге пайдалануға берген зейнет әшекейлерін харам етуге қандай хақыларың бар деген бір аят бар еді алдындағы. Енді бұл аят Аллаһ Тағала харам еткен нәрселерін ашықтап жатыр. Міне мына нәрселер харам деді. Сендер өз ойларыңмен тоқып, өз ойларыңмен Allah'ın берген нәрсенің халалға халал етіп берген нәрсені харамға шығармаңдар. Алланың харам қылып қойған нәрсесі бар. Содан ұзақ тұрыңыздар. Ол мына нәрселер деп Алла не деді ашықтап жатыр. Фахш нәрселер деп. Фахш дегеніміз жалпы фауахиш деп көпше түрінде келіп жатыр. Арсыздықтар дейді. Арсыздық емес, арсыздықтар деген көпше түрмен Алла Тағаланың аятта берген. Айт ей Хабибім, пайғамбарым, айт оларға үмметіңе арсыздықтарды Алла харам етті. Бұл арсыздықтардың қандайысы? Ашығы да жасырыны да дейді. Азы да көбі де дейді. Харамның азы көбі болмайды, құрметті жамағат. Бұның ішінде тәпсірші ғұламалар не дейді? Бұның ішінде құмар ойындары, ойнастық, зина, арақ ішу, пайыз, барлық-барлық Алланың тыйым салған нәрселері осы фауахиш, яғни арсыздықтар сөзінің ішіне кіргізген екен тәпсірші ғалымдар. Міне арақтың азғантайы да харам. Көбі де болса, көбі де харам болса, аз да қандай нәрсесі болсын, Аллаһ Тағала міне осы нәрселер харам деді. Уәл исма күнәлар деді. Уәл бағия биғойрил хаққи хақсыз жерге және Аллаһға серік қосуларыңыз харам деді. Аллаһға серік қосуларыңызда тыйым салынған деді. Олай болса сіздер деді ашық білмеген нәрселеріңіз турасында Аллаға жала жауып тұрсыздар ғой деген аят екен қадірмен жамағат. Әлбетте басқа аяттарда не дейді? Уәлә тақулу әлсинатукум тілдеріңізбен мына нәрсе халал, мына нәрсе харам деп үкім шығарып қоймаңыздар. Әлбетте айтқан тілдер, естіген құлақтар, көрген көздер сұраққа тартылады деген аяттар бар екен қадірмен жамағат. Білесіздер, Бәни Исраил қауымы мынау христиандар мен яхудейлердің діннен шығуларының ең бірден бір себептерінің бірі не еді? Пайғамбарларына мойынсұнбады және ол берген өздеріне Алла Тағала тарапына келген Тәурат, Інжіл кітаптарындағы үкімдерді неғылды? Қолдарымен өзгертті. Христиандар не деді? Адал нәрсені арамға шығарды. Яхудейлер арам нәрсені адалға шығарды. Міне осындай Алланың үкімдерін өзгерткен екен қадірмен жамағат. Арабтардың кезінде де сондай болған екен, пайғамбарымыздың заманындағы арабтарда. Сондықтан бұл аяттардың үкімі қадірмен жамағат тек қана арабтарға немесе бір белгілі бір тайпаға, белгілі бір уақытқа, белгілі бір қабилаға, ұлтқа түспеген қадірмен жамағат. Бүкіл жер бетінде барлық пайғамбарымыздың үмметіне ақ жасыл ақ қара деместен барлық пайғамбарымыздың үмметіне, Алланың пенделеріне және уақыты қиямет қайымға дейін бұл аяттың үкімдері неғылады? Жалғасады екен қадірмен ағайын. Сондықтан Аллаһ Тағала біздерді ақты ақ деп, адалды адал деп білетін, жаманды жаман деп білетін сондай иман берсін. Аллаһ Тағала ақырларымызды хайырлы қылсын. Иншалла екі дүниенің жақсылығын берсін, пайдалы ілім нәсіп еткен болсын. Уәлхамдулиллахи рабиль аламин. Аллаһу акбар.